200-ге тарта түлек ауыл мектептеріне қызметке кетті. Биылғы жылы педагогикалық мамандықтар бойынша 1350-ге жуық жас маман даяр болады деп күтілуде. Облыс әкімдігінде өткен жиналыста білім саласы кадрларының кәсібилігін арттыру және оларды әлеуметтік тұрғыдан қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Тақырыпты тілші өрбітеді. Былтыр біздің облыста ауылдық жерлерде жұмыс істеуге ниет білдірген жас педагогтарға 24 қызметтік пәтер бөлінді. Жас мамандардың таландыру үшін тұрғын үй жалдаған болса, соның ақысын коммуналдық төлемдер үшін өтемақы беру, сондай-ақ көтерме жәрдемақы беру де қарастырылған. Атқарушы билік әртүрлі салалар бойынша елді мекендерде кадр тапшылығы мәселесін осылай шешуде. Бүгінде Абай ауданында, сондай-ақ Приозерск және Жезқазған қалаларында жас мамандарға тұрғын үйлер даяр тұр. Біздің облыста педагогикалық кадрлармен қамтамасыз ету бойынша кешенді бағдарлама әзірленуде. Облыс әкімі әкім қараларға дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша аудандарға баратын жас мамандар үшін баспана санын анықтауды тапсырды. Халықтың әл-ауқатын арттыру мәселелері қарастырылған. Кеңес отырысында жалпы тұрғындарды алаңдатқан мәселелерге тоқталды. Өткен жылы әкімдіктерге азаматтардан барлығы 53 мыңнан астам өтініш түскен. Бұл өтініштердің негізгі тақырыбы жер ресурстар, 11 мың тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, 8 мыңнан астам жұмыспен қамту және әлеуметтік қамтамасыз ету, құрылыс мәселелері, білім беру, кәсіпкерлік, денсаулық сақтау мәселелері. Елімізде орын алған таяудағы оқиғаларды ескере отырып, халықпен тұрақты кездесулер өткізу үшін жеке қабылдаулар, әрбір елді мекендерде шоулар ұйымдастыру және өткізу жөніндегі жұмысқа назар аудару қажет. Абзал Нүкенұлы, бақылауға алыңыз. Жұмыссыздықпен күресте бүгінде күн тәртібінде. Айта кетейік, биылғы жылы жастар практикасымен алғашқы жұмыс орны жобалар бойынша қатысу ұзақтығы мен еңбекақы мөлшері айтарлық ұлғайған. Алайда біздің облыста жұмыссыз жастар деңгейі аз емес. Мәселен, ресми статистика бойынша Қарағанды қаласында жұмыссыз жастар 5,5% болса, Балқаш, Теміртау, Жезқазған қалаларында, Ақтоғай, Шет аудандарында жастардың 5% жұмыссыздар сапында екен. Бұл айтарлық алаңдатарлық көрсеткіш. Енді әкімдердің ең маңызды жұмыстарының бірі осы жастарды жұмысқа тарту. Көптеген баяндамаларыңызда сіздер айтасыздар, соншама инвестиция ауылға, ауданға, қалаға тартылды. Соншама жаңа завод фабрика салынды, тұрақты жұмыс орындар. Онда мына жұмыссыз жастардың саны неге азаймайды? Үлкен мәселе. Нақты форматта әр жас адаммен жеке жұмыс жасап, бұл мәселені шешуге болады. Осы мәселе бойынша осы айдың соңында әрбір аудан қаламен мен арнайы жиналыстарды өткізем. Алқалы жиында медициналық бағыттағы шаралар, азаматтар денсаулығын жақсарту бойынша жоспарлы жұмыстар да сұралды. Коронавирус індеті жайлаған соңғы 2 жылда денсаулық сақтау бойынша бірқатар қажеттіліктер туындады. Медицина саласында дәрігерлер тапшылығы да бізде өзекті. Жеңіс Қасымбек осы ретте кадр саясаты бойынша 3 жылдық жоспар даярлауды тапсырды. Басқа да өзекті мәселелерді шешу бағытындағы міндеттер жүктелді. Онкологияны ерте анықтау және скрининг жүргізу бойынша шаралар қабылдау қажет. Ол үшін облыстық онкологиялық орталығының операциялық реанимациялық блогының қосымша құрылысы жүргізілуде. Осы аптада министрмен кездесіп, осы мәселе бойынша біз қолдауды таптық. Осы жылдың соңына дейін ғимаратты салу жұмыстарын бітіру үшін үлкен қаражатты бөлейін деп отыр. Сондықтан Кемал Селович бұл жұмысты тездету керек. Денсаулық сақтау инфрақұрылымы халықты медициналық көмектің нақты түрлеріне деген қажеттілігін ескере отырып дамитын болады. Биыл Атасу, Бидайық, Юбилейная және Төменгі Қайрақты ауылдарында 4 фельдшерлік акушерлік пункт салу жоспарланып отыр. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында 5 емхана ашылады деп күтілуде. Олар Қарағандыда, Теміртау және Балқашта пайда болмақ. Бұл мақсатта 2 миллиард теңгеден астам жеке инвестиция қарастырылған. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.